Good morning, children. How are you today? The theme of our lesson is animals like one. The animals are divided into two groups, domestic animals and wild animals. Балалар, саламатсыңдар ма? Бүгінгі тақырыбымыз жануарлар жайлы болады. Жануарлар екіге бөлінеді: үй жануарлары және жабайы жануарлар. Үй жануарлары олар адамдармен бірге өмір сүретін, адамдардың қолына үйренген, адамдардың қамқорлық көрсететін жануарлар. Олардың бірнеше түрін ағылшын тіліндегі атауын біз біліп алайық. Camel, түйе. Camel. Cow, сиыр. Cow. Sheep, қой. Sheep. Cat, мысық. Cat. Horse, жылқы. Horse. Donkey, есек. Donkey. Goat, ешкі. Goat. Dog, ит. Dog. Жарайсыңдар балалар, мына жаңа сөздердің барлығын дәптерлеріңе жазып жаттап алыңдар, Ал енді жабайы жануарлар. Жабайы жануарлар дегеніміз адамдарға үйренбеген ормандарда, шөлдерде, джунглилерде және суларда өмір сүретін жануарлар. Олар өз бетімен қорегін тауып, өздерінің баспанасын өздері құрып үйренген жануарлар. Олар өздерінен кішірек болған жануарларды, жыртқыш емес шөп жейтін жануарларды аулап жейді және жыртқыш емес жануарлар шөп немесе жапырақтардан қоректенеді. Олардың ағылшын тіліндегі атауларын біліп алайық. Deer, бұғы. Deer. Elephant, піл. Elephant, піл. Lion, арыстан. Lion. Fox, түлкі. Fox. Monkey, маймыл. Monkey. Rabbit, қоян. Rabbit. Wolf, қасқыр. Wolf, қасқыр. Bear, аю. Bear, аю. Жарайсыңдар балалар, осы жануарларды да жаттап алып, дәптерімізге жазып алайық. Балалар, біз сіздермен бір ойын ойнайық. Кім қайда тұрады деген ойын. Domestic animals қайда тұрады? Wild animals қайда тұрады? Соны жазайық. Жарай ма? Жануарларды бөліп жазамыз. Үй жұмысына жаңадан үйренген сөздердің барлығын жаттап алыңдар. Goodbye, children.